local chapter. И Wikibilium является организацией, которая подала заявку для регистрации в качестве такого представительства в Казахстане. Эта заявка осматривается сообществом, скажем так, википедистов, которые собираются вокруг организации Wikimedia Foundation. Существуют определенные требования и процедуры того, как организация, которая подает такую заявку, проходит подтверждение и разрешение на получение такого статуса. Это решение не принимается кулуарно, группой людей. Это решение принимается при участии всего сообщества. И мы благодарны, господин Чен говорит о том, что общественный фонд Wikibilium имеет хорошие шансы пройти такую регистрацию, поскольку идет активная работа. And there is also a question about other wiki projects. Yes. I want also to point you to Commons. Commons is a project of the Wikimedia Foundation and is very often used. It is a repository for free images and media files, and so it is also maybe very interesting for journalists. All the files on Commons are under Creative Commons license, so that you can use that. Just write from who had provided that media file, and that the media file is under Creative Commons license. You will find a lot of media files there. Был вопрос по поводу других проектов организации Wikimedia Foundation, таких как Wiki-словарь, Wiki-университет и так далее. И господин Чен хотел бы сделать особый акцент на проекте, который называется Wiki Commons. Это большой история всех материалов, особенно фотоматериалов, которые можно использовать для дополнения статей в Википедии. То есть, если вы пишете статью, и вам необходимо, и вы хотите ее проиллюстрировать фотографией, вы должны эту фотографию, если это ваша фотография, которую вы сами ее сняли, вы имеете право ее разместить. Здесь никаких вопросов быть не может. Но для использования фотографий из других источников у вас должны быть права на эту фотографию. Поэтому существует репозиторий медиафайлов, в том числе фотографий, который принадлежит самой Wikimedia. И каждый человек, который редактирует статью в Википедии, может зайти, вбить тему фотографии, которая вам интересна, найти ее и свободно использовать, потому что все эти материалы размещены под лицензией Creative Commons, о которой до этого мы говорили. Это лицензия, которая позволяет людям пользоваться материалами, информацией, знаниями, которые вы передаете для использования всего сообщества. Такое дополнение, и, по-моему, еще у вас были вопросы, которые не ответили. Очень конкретный человек, который занимается дополнением. Да. Благодаря поддержке спонсоров мы планируем создать офис, где будут люди, которые будут заниматься, ну скажем, не редактированием, а вообще организацией и координацией деятельности сообщества, потому что содержание и качество материалов в большей степени зависит именно от сообщества. Если будут интеллектуалы, люди, которые знают, о чем они пишут, больше вовлечены в такой проект, и они будут участвовать в развитии конкретных тем, вот это самый главный фактор, который обеспечит качество материалов. Но мы, как администратор проекта, обязаны следить за тем, чтобы, скажем, не допускать вандализма материалов. Если есть так называемые редакторские войны, выступать арбитрами, вот такая функция, она тоже требует времени, силы, энергии, и эту работу мы на себя берем. Спасибо. Если еще вопрос, пожалуйста. Я предоставлю, у меня 3 вопроса. Первый, а какой проблем финансирования со стороны самого Казана? Второй, какой план на следующий год? Вы сказали, что на этот год вы хотите выступить, чтобы было. Ну, как бы на следующий год. И вообще, есть у вас какая-то основная цель, выраженная в цифровых фотографиях? И третий вопрос, намерены ли вы добиться размещения серверов в Вики в Казахстане?
Ну, значит, наверное, так. На все три вопроса сегодня сказать вам точные показатели я вряд ли смогу, потому что все три вопроса требуют подготовки. Во-первых, сам факт того, что фонд «Самрук-Казна» выступил инициатором и генеральным спонсором этого проекта, вселяет уверенность, что вопросы, связанные с финансами, будут решаться, но поскольку мы только начинаем работу и только начинаем согласовывать наши планы и проекты с Wikimedia Foundation, с нашими партнерами, которые сегодня присутствуют здесь, нам необходимо еще все это просчитать. После того, как мы определимся суммы, которые необходимы для проекта, мы начнем обсуждать это уже со спонсорами. Наверное, вы знаете о том, что, скажем, Wikimedia Foundation, которая живет на пожертвования от пользователей, сначала определяет тот бюджет, который им нужен на будущий год, потом уже объявляет о кампании по сбору средств. Примерно по тому же пути мы пойдем. И в принципе этот проект не может всю жизнь жить на пожертвования, я имею в виду на поддержку и помощь от спонсоров. В идеале мы все равно должны прийти к той модели, которая используется в Wikimedia Foundation вообще. Если мы добьемся того, что об этом проекте будут знать люди и будет сообщество, которые будут готовы, скажем, вносить пожертвования, малые пожертвования, то проект будет наиболее устойчив и долгосрочен при таком финансировании. Еще раз, я сейчас не могу сказать вам, о какой цифре идет речь. Теперь о количественных показателях, которые бы удовлетворили нас. Или, скажем, Wikimedia Foundation как основателя и собственника этого проекта. Такой цифры не существует. Вчера такой же вопрос мы задавали господину Чану, он ответил, чем больше, тем лучше. Наверное, это правда. Но для нас самое главное – это качество материалов. Да, мы заявили о 200 тысячах к концу года и хотим организовать это в виде общенациональной акции, и итоги, которые будут подведены 16 декабря, кстати, сегодня 16 июня, мы имеем точно ровно 180 дней, да, полгода, 6 месяцев. Сможем ли мы добиться вот такого результата? Если мы это сможем сделать, то, наверное, можно считать, что сообщество есть, оно состоялось, и оно может дальше самостоятельно двигаться и работать. Но мы можем заявить о миллионе. Наверное, будет неплохо, но это не сама цель. Цель заключается в том, чтобы создать вот это сообщество, которое будет самостоятельно заниматься развитием и Википедии, и других вики-проектов. В конечном счете это очень важный шаг, который должен быть сделан вообще для развития контента на казахском языке. Если будет такое сообщество, у нас будут люди, которые смогут реализовывать какие-то другие проекты интересные. Ведь Википедия – это всего лишь часть интернета. Еще вопрос, пожалуйста. Я имею сразу контентке қатысты. Яғни түсінуімше ақылық бойынша Википедияның қазақша нұсқасына түскен мақалаларды Creative Commons аясында енді трансляциялар тастамақ түрде түсінуім бар. Бұл бірінші сұрақ. Екіншісі, Nokia компаниясы осы жобаға қатысып болғаннан кейін олар қандай телефон ішінде бір виджеттер немесе осы Википедияға байланысты стимулер қосады, олар қосылар қандай екен осы дамытуға байланысты. Creative Commons-қа қатысты жалпы Википедияның ережесіне сай, егер сіз Википедияға кіріп бір мақала басталған жазған болсаңыз, онда сіз Creative Commons лицензиясының талаптарын қабылдадыңыз деген сөз. Ендігі мақсат Creative Commons-тың не екендігін және ол адамдарға қандай мүмкіндік беретіндігін насихаттап түсіндіру. Ол жұмысты біз өзімізге алып жатырмыз. Ал енді мемлекет тарапынан оның талып ары қарай жүретіндігін мүмкін нотаға өзі толықтырар. Ал Nokia-ға қатысты, Nokia компаниясы осы жобаның аясындағы пайдаланушылардың және қауымдастыққа мүше болған деген адамдардың арасында өтетін Вики бәйгенің демеушісі болуға келісті. Бұл байқаудың қорытындысы осы бірінші кезеңнің аяғында желтоқсанның 16-ында шығарылады. Nokia компаниясынан шыққан, соңғы шығып жатқан өте бір жақсы смартфонды, 50 смартфонды Nokia компаниясы осы бәйгеге тігіп отыр. Оның ішінде 40 адам сол на бірінші кезең аяқталған уақытта рейтингте ең жоғары тұрған 40 адам 40 телефон алады
және сонымен бірге біз әр аптаның ең үздік мақаласы деген бәйге жариялап соларды шығарып отырамыз. Сол 10 апта бойында үздік мақаланың авторы болған 10 адамға тоғысына телефон тиеді. Енді Creative Commons бойынша айтатын болсақ, енді Википедия өзі фонд жалпы серверлер Флоридада штатында тұрғаннан кейін сол жақтың заңдылығымен реттеледі. Ол жерде Creative Commons лицензиясы қолданады. Енді біз байқағанымыз, бізде қазір өздерінің жайымен айтып кеттім, авторлық құқық интернетте қорғау мәселесі қазір күн тәртібінде. Қазір заңға бірнеше ұсыныс енгізіп жатырмыз. Өкінішке орай әлі толығымен біткен жоқпыз. Мен ойымша қазір бүкіл қоғамды осы мәселені бірге талқылауымыз керек, себебі әртүрлі көзқарастарға, мысалы заңға өзгеріс енгізу талап етіп, жаңағы Creative Commons болсын, басқа авторлық құқықтарды қорғау мәселесін енгізуге қарсылар да бар, оны қолдайтын да бар, бірақ бізге заңдастыруымыз керек. Себебі біз авторларды бір жағынан қорғауымыз керек, екінші жағынан автор егер қарсы болмай Creative Commonsке қосыламын. Creative Commons'та бірнеше лицензия түрлері бар. Бізге ең керегі мынау екінші түрі лицензиясы бар. Ол лицензиясы, мысалы, автор Creative Commonsқа келісіп, өз жаңағы шығарған туындысын неге интернетке қоятын болса, ары қарай оны дамытып алып келіп жақсартатын адам дәл сол лицензиямен жалғастыру керек. Бұл осы жүйені Википедия пайдаланады. Бізде заңға соны енгізуіміз керек. Бүгінгі күні әрине ол серверлердің барлығы Флоридада тұрғаннан кейін заңды талаптың ол жаққа қою қиын. Ал егер біз өзімізде осы мәселені реттей алсақ, болашақ қызмет жасауымызға да ыңғайлы болады деп есептеймін. Қазіргі кезде мынау парламентте қаралып жатқан заң төңірегінде барлықтарыңызды талқылауға шақырамын. Менің ойымша әртүрлі көзқарастар бар. Мысалы, кейбіреулері реттеудің қажеті жоқ. 2-3 жыл заңсыз жұмыс істей берейік, себебі пайда табуымыз керек дегендер бар. Жоқ, қатаң бақылауымыз керек, ешкімге шығармауымыз керек деген бар. Біз ортасын шығаруымыз керек. Көпшілік қоғамға қажет, ортада бүкіл халыққа жаңағы қажет туындыларды ортаға қойып, барлығын пайдалануға мүмкіндік беруіміз керек. Егер автор соған келісетін болса, жаңа Creative Commons деп атаймыз ба, жалпы басқаша атап, жаңа бір заңға енгізуіміз керек. Және Creative Commons егер біз пайдаланатын болсақ, олардың өкілдері келіп, бізге соны заңға енгізуімізге көмектеседі ғой деп ойлаймын. Сол себептен мынау Вики білім қоғамдық қоры осыны өз тарапынан ұйымдастыруға көмектесетін болса, біраз осы 2-3 айды пайдаланып, біз күзде осы заңға жұмысты жалғастырамыз. Соған дейін біраз шара жасауымыз керек деп есептеймін. Еще есть вопросы? Позвольте сделать еще одно добавление. Да. Мы хотим обратить ваше внимание на сайт www.wikiblend.kz. Это основной портал, который будет заниматься координацией деятельности сообщества вокруг казахская Википедия. Все вопросы, на которые мы сегодня не смогли ответить, потому что, скажем, сейчас нет времени, либо у вас возникнут дополнительные вопросы, вы можете найти на этом сайте. И на этом сайте будет форум. Люди, которые занимаются Википедией, смогут общаться друг с другом, дополнять друг друга, искать на какие-то вопросы совместно свои ответы. Спасибо большое. Огромное спасибо той и другой стороне, вам удачи, вам хороших статей. Спасибо.